Коммуналдық жылу мен энергия тиімділігін арттырудың жолы қайсы? Бүгін Астанада коммуналдық жылу мен жабықтаудың энергия тиімділігін арттыру үшін кедергілерді жою атты халықаралық конференцияда ғалымдар осыны талқылады. Қазақстанда энергияны үнемдеудің 2011-2020 жылдарға арналған жобасы өз тиімділігін көрсетті. Көпқабатты үйлерге орнатылған жылу үнемдейтін арнайы құрылғылардың арқасында тұрғындар коммуналдық қызметке 50%-ға дейін үнемдей алады екен. Пәтер иелері, кооперативтері, қызметкерлер болса, тұрғындарды уақыт оздырмай, тиімділігі жоғары осындай құрылғыларды орнатуға шақырады. Тұрғындар түсінгені де бар, түсінбегені де бар. Түсінбеген адамға айтамыз, осы сен оны қойсаң, сен 50%-дай пайда болады сенде. Сен анау қаржың бәрі ақшаң қалтаңда қалады. Қалада 2000-дей тұрғын үйлер бар. Сол 2000 енді былай айтып бергенде бір 40% қойылды.